2,5 мыңға жуық қазақстандық өзін банкрот деп тануға өтініш берді. Бұл туралы қаржы министрлігі мәлімдеді. Ең көбі Түркістан облысының тұрғындары. Өңірден 289 адам арыз тастаған. Одан кейін Алматыдан 238, Алматы облысынан да 238 адам өзін банкрот деп жарияламақ. Қарыздан құтылғысы келетіндерден өтініш қабылдау әлі жүріп жатыр. Өтінішті egov.kz порталы е-салық азамат қосымшасы арқылы немесе халыққа қызмет көрсету орталығына барып бере алады. Бүгінде банкке қарызын төлей алмай жүрген 1,180,000 қазақстандық бар. Олардың жалпы берешегі 1,100,000,000,000 теңгеден асады. Еске салайық, банкрот деп танылған адам 5 жылға дейін несие ала алмайды, сондай-ақ оның қаржылық жағдайына 3 жыл бойы бақылау жүргізіледі. Бұдан бөлек 7 жылдың ішінде өзін қайтадан банкрот деп жариялай алмайды.